Dolar bağımı sət sayın özgürüp, dengege şaqqanda kunu kötürülüp jatır. Alayda akşasın ayırbasta orındarına tasıp, əurege tüskün xalıq bayqalmaydı. Dolar men qosa eurodağı mattap 400 dengeden astı. Әріптесім Жарас Ниязбек akşa ayırbasta пункттерін аралап, валюта бағамдарын бақылап жүр. Жаңа ғана бізбен байланысқа шыққан еді. Жарас, доллар мен евро дәл қазір қаншадан сатылып жатыр? Рахмет Ерғанат. Иә, бүгін Алматыдағы ақша айырбастау пункттерінің бірнешеуін аралап көрген едік. Ол жерлерде шетел валюталары түрліше сатылуда. Алматыдағы доллар мен евроның ең қымбат бағамын қала орталығындағы бірнеше айырбастау пункттерінен анықтадық. Ол жерлерде доллар 344 теңгеден, евро 402 теңгеден сатылуда. Шетел валюталарының бұлай неліктен күрт көтерілгенін сарапшы мамандардан да сұрап көрген едік. Қаржыгер экономист Мақсат Халық доллардың көтерілуін өзінше түсіндірді. Дәл қазір Мақсат Мырзаның пікірін тыңдап көрелік. Трамптың жаңа Ресейге қарсы санкцияларға қол қоюы деп атап өту керек. Бұған Ресейде дайын болмады. Негізінде соңына дейін үміттенді. Трамп жеңген кезде қуанған болатын. Енді соңына дейін үміттен, бірақ ол үміттері өкінішке қарай жүзеге аспады деп айтуға болады. Ал енді біз одақтас мемлекет болғаннан кейін енді рубльдің құбылуына қарай біз өзімізді теңгемізді реттеп отырамыз. Ерғанат, доллар бағамы өскенмен халық арасында үлкен дүрбелең әбігерге түсу байқалмайды. Алматы халқы күнделікті күйбең тірлігімен жүр. Тіпті доллар бағамының бір қымбаттап, бір арзандағанына тұрғындардың бой үйреніп қалған сияқты. Ақша айырбастау пункттерде қалыпты жұмыс жасап жатыр. Тек дәл осындай өсу қарқынмен алдағы бірнеше күнде доллар бағамының қанша теңге болары белгісіз. Әзірге менде осы. Ерғанат, рахмет Шарас, біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз.